Өңірде қайта иммундау және Pfizer екпесімен вакциналау жалғасып жатыр. Бүгінге дейін 613 ақтөбелік ревакцинациядан өтті. Сонымен бірге балалар арасында да ата-анасының келісімімен екпе алып жатқандар бар. Бұл жөнінде әріптесім Жансая Әбдікәрім толығырақ баяндайды. 22 қарашадан бері облыс бойынша Камернати аталатын екпемен 1125 адам иммундалды. Оның қатарында 653 жасөспірім, 63 жүкті әйел мен 409 бала емізетін ана бар. Бүгін нөмірі 4-ші қалалық емханадан вакцина алған оқушылардың бірі Ілияс Әбдіхалықов. Вакцина я получил по собственному желанию. Менің жасым 17-де. Өз еркіммен, ата-анамның рұқсатымен екпе қабылдадым. Дәрігерлер барлық ережені түсіндіріп айтты. Ата-анаммен бірге келдім. Екпеден кейінгі жағдайым ойдағыдай. Жаңадан келген Pfizer екпесін бұл емханада екі аптаның ішінде 120 ақтөбелік алды. Жалпы жыл басынан бері барлығы 15 мың адам екпенің алғашқы компонентін алса, 12300 тұрғын толық иммундалған. Қазір қайта вакцинациялау жүріп жатыр. Емханаға тіркелген тұрғындардың саны 70601 адам. Қазіргі таңда екпе алу жүргізілуде. Біздер тұрғындардың бізге тіркеуге қарамастан барлық тұрғындарды қабылдай береміз. Сонымен қатар, қазіргі таңда 22 қарашадан бастап ревакцинациялау басталды, яғни 3-ші доза осы жетіде бізде 40 адам ревакцинацияға келді. Ревакцинацияны ең бірінші екі этапында алған адамдар, тұрғындар келеді, оның ішінде яғни медицина қызметкерлері, қарулы күштер, педагогтар. Екпе жасамас бұрын пациент толықтай дәрігердің тексерісінен өтеді, одан кейін егу процесі ережеге сай жүреді, нұсқаулықтар түсіндіріледі. Мынау 12 ай 21 жылға дейін срок болыңыз, иә? Осын сізге саламын. 3 күн бойы баняға түсуге болмайды, парицетке болмайды, иә? 3 күн бойы цитрус, апельсин, мандарин, лимон, арбуз деген жеуге болмайды, үстіңізге аллергия шықпасын. 3 күн бойы салқын су ішпеңіз, танаңыз ауырмасын. Бүгін суға түспейміз, ертең душқа түсуге болады, иә? Укордың орнын аспаймыз, 1-2 сағаттан кейін парацетамол, немесе ацетил, немесе басқа температура түсіретін дәріні ішеміз, иә? Жатар орнына тағы бірін ішеміз, келесі күні қараймыз денсаулығымызды. Егер температура болатын болса, онда парацетамол ішеміз, жақсы ма? Індет бас көтергелі өңірде 34873 адам дертке шалдығып, бүгінге дейін 96% ауруынан толық айықты. Өткен тәулікте COVID инфекциясын жұқтырған бір ғана адам тіркеліп отыр. Қазір инфекциялық ауруханада емделіп жатқандар саны 111. Оның ішінде 17-сі жансақтау бөлімінде, карантиндік стационарға 3 адам жатқызылды. Барлық кереуеттер саны 2729, оның ішінде инфекциялық кереуеттер 302, реанимациялық 49. Инфекциялық кереуеттердің жүктемесі 36.7%, реанимациялық кереуеттердің жүктемесі 34.6% құрап отыр. Резервті кереуеттер саны 2427. Ақпан айынан бастап өңірге 894000 доза екпе жеткізілді. Барлығы 330448 ақтөбелік вирусқа қарсы толықтай иммундалған. Жансая Әбдікәрім, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.